Жалғастырамыз. Премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен жасыл экономикаға көшу жөніндегі кеңестің отырысы өтті. 2013-2020 жылдарға арналған тұжырымдама жоспарын іске асыру аясында ауыл шаруашылығындағы еңбек өнімділігі бірнеше есеге ұлғайды. Электр қуатын өндіруде жаңартылған энергияның үлесі 3%-ға, газ электр станцияларының үлесі 20%-ға дейін артты. Орнықты даму міндеттерін іске асыру мақсатында Қазақстанда жаңа экологиялық кодекс қабылданды. Ол 1 шілдеде күшіне енеді және Еуроодақ өкілдерінің тәжірибесі бойынша қолжетімді технологияларды пайдалану арқылы өндірісті жаңғыртуды көздеп отыр.